Саламатсыз ба? Бүгінгі сабақта біз функцияға байланысты есеп шығарамыз. Есептің берілгені келесі. Y тең болады m квадрат азайтылған 8m қосылған 15 бөлінген m квадрат азайтылған 25 функциясының анықталу облысын табу керек. Яғни DAT-ті бізге табу керек. Есептің берілгенінде бізде y-тің x-тан тәуелділігі емес, y-тің m-нан тәуелділігі берілген. Осындай есепті сіз көрген кезде қорықпаңыз, неге бізде x жоқ деп. Бізде, яғни анықталу облысы m-нің мәніне тәуелді болады, және де біз оны қазір шығарамыз. Байқасақ бізде бөлшек тұр, яғни қандайда бір өрнекті біз бөлеміз қандайда бір өрнекке. Яғни a бөлінген b. Ал біз білеміз, бөлшекте бізде бөлшектің бөлімі нөлге тең емес болу керек. Яғни біз қазір осы бөлшектің бөлімін аламыз. m квадрат азайтылған 25 тең емес 0. m квадрат азайтылған 25, яғни m квадрат азайтылған 5-тің квадраты. Яғни ол a квадрат азайтылған b квадрат қысқаша көбейту формуланың түріне келеді. m азайтылған 5 және m көбейтілген m қосу 5 тең емес 0 болу керек. Яғни әр жақша бізге 0-ге тең емес болу керек. Бізге осы өрнек қашан 0-ге тең болады. Егер бізде m қосу 5 жақшасы 0-ге тең болса, яғни m минус 5-ге тең болса, онда 0 болады. Және m минус 5 тегі m бізде 5-ге тең болса, онда 0 болады. Яғни осы екі нүкте шешімге кірмейді, себебі бізде осы теңдік 0-ге тең емес болу керек. Енді осы үш аралық бізде бар. Осы үш аралықтың мәндерінің бәрі осы теңсіздікті қанағаттандырады. Себебі бізде теңсіздік теріс болуы мүмкін және оң болуы мүмкін. Бірақ та 0-ге тең емес. Ал 0-ге тең емес екен біз көрсеттік осы екі нүкте кірмейтін. Яғни графикалық түрдегі жауап болса, онда ол осы жауап болады. Енді байқап қараңыз, осы ось x ось емес, біз m табатымыз, яғни бізде осының аты m болады. Басқаша түрдегі жауаптар қалай болуы мүмкін? m тең емес плюс-минус 5. Яғни осы екі мәнді бір өрнекке жазып плюс-минус 5 деп жазуға болады. Тағы да басқа жазылу ол m тең емес 5 және m тең емес минус 5. Және үшінші жазу ол тиісті таңбасына байланысты жазу. Яғни m тиісті минус шексіздіктен минус 5-ке дейін. Минус 5 бізде кірмейді. Жиынның бірігуі, яғни минус 5-тен 5-ке дейін осы жауаптар бізге кіреді. Дегенмен бізде 5 нүктесі кірмейді. Және де 5-тен плюс шексіздікке дейін. Яғни осындай үш түрде осы есептің жауабы келу мүмкін.